12 жасқа толған балаларға арналған. Қайырлы кеш, құрметті көрермен, арнамыз Ақтөбе өңірінің дарынды жалынды жастармен жарқын жүздесу жасайтын жастар бағдарламасы эфир тізгінінде Гүлмереке Аймұхан және шығармашылық техникалық топ мүшелері. Бүгінгі студиямызға келіп жайғасқан мейманымызбен таныс болыңыздар. Ақтөбе өңірінің танымал фотографы десек болады Айсұлтан Таубайұлы. Қош келдіңіз. Қош көрдік, рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Барлығы жақсы. Ең алдымен енді бізде дәстүрлі сұрақ, көрермендерімізге өзіңіз жайлы толығырақ таныстырып өтейік. Фотографқа дейін, кәсіби фотографқа дейін Айсұлтан кім болды? Үлкен рахмет, есімім Айсұлтан. Өзім негізі Қызылорда өңірінің тумасымын. Қазіргі таңда осы Ақтөбе қаласында жұмыс жасаймыз. Толығырақ сұраққа келетін болсақ, мен осы фото саласын бастамай тұрып, негізгі өзімнің оқыған мамандығым ол қаржыгер, және мен ол салада жұмыс жасағам. Кейін өзімнің таңдауыммен, шешіммен осы фотограф саласын таңдап, қазір толыққанды осы салада қызметтеміз. Қанша жыл болды кәсіби фотограф болып жүргеніңізге? Жалпы алсақ 2 жыл, ал толық кәсібилікке өткенім не бір жарым жылдың ішінде. Негізі қаржыгер мамандығы қазіргі уақытта енді сұранысқа ие мамандықтың бірі ғой. Бірақ та не себепті бұл мамандықтан бас тартып фотограф саласына келдіңіз? Ол мамандықты ешқандай жамандамаймын. Екі мамандықты салыстыруға да келмейді. Мүлдем екі бөлек нәрсе мен үшін. Сондықтан өзіме жаныма жақыны, ыңғайлысы, ол адамның мінез құлқына, адамның өзінің бір стилі болады ғой, ыңғайы болады дегенде. Сол өзіме жақыны осы фотограф саласы болды. Адамдармен жұмыс жасаған, жалпы әдемілікті түсіру, әдемілікті таба білу. Маған сол ұнады. Алдағы уақытта да мен жоспарым бойынша осы саланы әлімен қарай дамытып, қаржы саласы ол өзіме артық етпейді, ол қаржылық сауаттылық бәрімізге де керек. Әрине. Сондықтан екі мамандықты қатар алып жүрміз, сол әзірге. Бірақ та енді қазір фотограф болу енді кез келгеннің қолынан келеді. Жалпы статистикаға сүйенсек, әрбір үшінші адам фотограф деген мәліметтер бар. Бірақ фотографтың ішінде де кәсіби түрде жұмыс жасайтындар саны аз. Әзіресе біздің Ақтөбе өңірінде деп айтайыншы. Жалпы сіз өзіңіздің осы кәсіби түрде осы саламен айналысу керек деген мақсатты қай уақытта қойдыңыз? Шынын айтайын, мен сол қаржы саласында жұмыс жасап жүрген кезде арнайы бір мақсат болмапты менде. Мен осымен ақша тауып кетейінші, мен осымен жаңағы фотограф болып кетейін деген. Ол қызығушылықтан басталды. Қызығушылығыңыз сізге өзіңізге ұнаса, ол кейін енді қаражат әкеп тұрса, неге оны айналдырмасқа? Бірақ кәсібилік деген сөз негізінде ол өз салаңның маманы болған кезінде саған халықтың беретін бағасы ғой. Ал фото саласында сен міндетті түрде кәсіби болу деген ешқандай оның ұғымы жоқ. Мысалға кәсіп мынандай болуы мүмкін де, өте әдемі түсіреді, өте ол танымал фотограф болуы мүмкін, бірақ оның білімі аз болуы мүмкін. Немесе білімі көп, ол Лос-Анджелеске барып оқып келген, Америкаға барып оқып келген болуы мүмкін. Бірақ ода әдемі кадрлар болмауы мүмкін. Бұл жерде кәсібилік деген түсінікті беріп тұрған ол халық негізінде өзі. Ал мен өзімді кәсіби фотограф ретінде есептеймін. Енді ол жерде толық айта беретін болсақ көп қой, оның ішінде фототехниканың өзі қазір арзан техника мен қымбат техниканы да салыстыра алмаймыз. Бірақ бұл жердегі ең маңыздысы адамның өзінің видение дейміз ғой, көзқарасы. Фотографтың көзқарасы жақсы болса, ол техниканы да басқасы да еш нәрсе емес, самый главный. Мысал ретінде айтсақ болады, кезінде соғыс кезінде сол көріністі көрсете білген суреттер бар ғой. Бірақ ол техниканың мықтылығынан емес, ол адамның көре білуінен болған суреттер деп ойлаймын өзім. Жалпы енді әдемілікті көре білу деп айтып жатырсыз ғой. Осы салаға қатысты кейде болады, сіз көрген әдемілікті сіз түсірген адамдар қабылдай алмай қалуы мүмкін. Яғни сіздің жұмысыңызды ұнатпай қалатын да сәттер болады. Жалпы сынды қалай қабылдайсыз? Сынды өте жақсы қабылдаймын. Қазіргі осы Айсұлтан, Айсұлтан болуы сыннан ғой. Мен ойымша сынды қабылдай білуі керек, бірақ Аллаға шүкір деп айтамын. Осы кәсіби деңгейге өтіп, өзің жұмысын жақсы көріп жасағалы бері, бір сын айтқан адамдар бола қойған жоқ. Жалпы сын айтпас бұрын, сынды кімдер айтады деген сұраққа келейікші негізінде. Адам өзін қабылдай алмаса, өзін жақсы көре білмесе, ол суреттен де өзін жақсы көре екіталай да.
Сондықтан, Аллаға шүкір, менің клиенттерім барлығы өзін жақсы көретін, өздерін сыйлайтын, өзінің құнын білетін асыл азаматтар мен азаматшалар. Сондықтан, осындай бір түсінік бар. Бірақ сынды жақсы қабылдаймын, одан өзгеріс шығаруға тырысам, адамның барлығы идеал емес қой. Ол жүре бара түзелетін нәрсе. Қазір енді ең алғаш, енді кәсіби түрде деп айтып жатырмыз бағдарлама басынан, бірақ та әрбір адамға ең алғашқы тапқан табыс, ең алғашқы пікір қашанда ыстық естелік болып қалады. Сіздің енді осы салаға келген кездегі ең алғашқы клиентіңіз қай уақытта және қандай жұмыстар жасадыңыз? Оны қалай ұмытайын деймін ба? Ашығын айтайын, 5000 теңгеге шыққанмын ол заказға өзім. Енді тегін түсірдім ғой негізінде, басында барлығы тегін, ешкім саған бермейді. Ақша тапқаным ең алғашқы 5000 теңге. Шығыс бар ғой базар орталығы. Сол жақта әйелдердің сыртқы куртка дейді ғой, сырт киімдерді сатады. Сол кісілерді түсіріп, шүкір, рахмет айтамын сол кісілерге. Сол кезде мен бір аса қатты күшті түсірдім деп айта алмаймын, өзімді қолымда да арзан аппарат. Бірақ сол кезде маған қолдау білдіріп, ой, суреттеріңіз күшті. Мүмкін сол адамның да себебі бар шығар, осындай қазір жетіп. Ол қай жылдары еді? 2020-ның соңы ғой. 2020-ның аяғы. 21-ның басы немесе соңы. Енді ол кезде деп айтып жатырсыз ғой, арзан техника болды деп. Бірақ та жалпы кәсіби фотограф болуда осы бір фотоаппараттың сапасы қаншалықты рөл атқарады? Өйткені кейбір енді адамдар ұялы телефонның өзін мысалы суретке түсіруге жарамды деп санайды. Суретте маңызды нәрселер көп қой негізіше, бірақ оны телефонмен де жеткізуге болады негізінде. Бір моментальность нәрселерді. Бірақ профессионализм үшін аппараттың жақсы болғаны әлдеқайда жақсы ғой. Бірақ бір шарт жоқ, сен фотограф болуың үшін міндетті түрде сенің қолында жаңа 2 миллион, 3 миллион аппарат болу керек деген. Жасауға болады, бірақ менің түсінігімде фотоаппараттың маңызы өте зор. Енді қазіргі мобилография деген нәрсе белең алып жатыр, ол нәрсені жоққа шығармаймыз, ол заманның қазіргі ағымы ғой. Мен ол нәрсеге жақсы қараймын, жақсы ол нәрсе. Бірақ профессионализм ол мүлдем басқа нәрсе. Оны қазір осы ашып түсіндіретін болсақ, бізге эфир жетпей қалады. Оның өзінің кішкентай ғана бір ғана суреттің түсірілімдері қиындықтар бар өзінің. Осы жердегі түсірілім алаңында ағаларымыз жақсы білетін болар оны. Ал 2 жыл деп айттыңыз, иә? 2 жылда сіз қанша рет фотоаппарат ауыстырдыңыз? Әрине сапасы да қарай. Өте қызық сұрақ негізі. Қалай ауыстырғаным да қызық болған негізі. Кейін бір айта жатамыз. Толығырақ бөлсек. Ең алғаш аппарат ол менде сол алынды. Бөліп төлеуге алынған ғой ол дейтін. Өте арзан аппарат, 100000 теңгеге алғам. Сонымен жаңа шығыста бутиктерді түсіріп, сонымен Алматыға барып сөйтіп жүрдік. Кейін енді ақшаны жинап, кішкене содан кейін тағы 2-ші аппарат алдым. Қазір қолымда 3-ші аппаратым. Оны ауыстыру ойда жоқ па? Жоқ, ол өте сол соңғы. Соңғы үлгідегі? Соңғы үлгідегі, сол әлемдік фотографтарын тұтынып жүрген ең мықты аппараттарын бірі қазір. Негізінен қазір енді бұндай салаларға қызығатын жастар қатары өте көп. Бірақ бастапқыда әрине сіз секілді бірден енді тегін қызмет ұсынуға асықпайды. Яғни үйренген дүниесінен бірден табыс табуға енді құмар болып тұрады ғой. Дегенмен де осылай ең бірінші қызметті тегін ұсынудың қандай да бір артықшылықтары бар ма? Иә, бұл фотограф болу, ол өзіңді көрсету. Сен болашақ өзіңнің клиенттеріңе, сенің ол клиент ешқашан сіздің түріңізге қарап, мынау жақсы фотограф екен деп айтпайды ғой. Сол клиентке бір нәрсені көрсету үшін, ол клиентті өзіңізге тарту үшін міндетті түрде сізде портфолио болу керек. Портфолионың маңызы өте зор. Сондықтан портфолио болу үшін өзіңізге қажетті нәрсені, құрметті фотографтар, сіздерге ұсынам, тегін түсіріңіздер. Ақшаға салыстыру бұл фотографтарға тән емес. Бұл негізі шығармашылық жұмыс қой. Шығармашылықтың шыңына жетсеңіз, сізге ақша ешқандай кедергі келтірмейді. Барлығы жақсы болады деп ойлаймын. Ал сіз үшін фотограф болу шығармашылық па әлде бизнес пе? Қазіргі таңдағы жағдай. Қазіргі таңда қалай айтса болады, оны шығармашылық
деп айтуға да келеді негізі. Бірақ шығармашылық бизнес бола алмайды ма сонда? Бизнес, бизнес бір жағынан шығармашылық. Бұның енді бастауы, бірінші енді шығармашылықтан басталды ғой. Қызығушылықтан. Әрі қарай бұл жаңағы көпшіліктің бағалауы, бұл бізде енді кәсіп ретінде айтсақ болады, кәсіп деп қарасақ. Және де енді сіздің қазіргі уақытта Ақтөбе өңіріндегі енді фотограф деп іздесек, ең бірінші сіздің есіміңіз емес, әкеңіздің есімі бірінші жүреді, Таубайұлы деген. Қай жерге барсақ та, қандай фотограф бар десе, Таубайұлы деп айтады. Бұны дәл осы есімді әрі қарай бір брендке айналдыру ойда жоқ па? Әрине, бар. Алдағы уақытта енді осы фото саласындамыз, үлкейткіміз келеді. Мен қазір Алматы қаласында да түсірем, білесіздер. Бірақ мақсат қойдық, осы Ақтөбе қаласының тұрғылықты фотографы болу. Енді заказдар мен шетелдерге шығып келе жатамыз. Бірақ осы Ақтөбе қаласында өзіміздің кішігірім студиямызды ашу, болашақта үлкен фото өнер мектебін ашу деген сияқты жоспарларымыз бар. Енді ол алдағы уақытта оны Аллаға тапсырамыз, болашақта көре жатармыз оған қалауымен. Бірақ кімде кім болсын өзінің жеке атын, брендін әрине ешкім құрдымға кетем деп ашпайды ғой еш нәрсені. Сондықтан міндетті түрде менің де жоспарымда бар. Алматы деп айтып қалдыңыз. Енді көпшілік оқырмандар біледі сіздің әсіресе оңтүстік өңірдегі танымал жандарға көптеген енді фотосессиялар ұйымдастырдыңыз. Жалпы сырт жақта көп жүресіз, сырт қалаларда деп айтайыншы. Әсіресе Алматы өңірлеріндегі көптеген енді танымал адамдармен, блогерлермен көбірек жұмыс жасайсыз. Дегенмен де олардың назарына ілігу енді бұл қаншалықты енді көбірек жұмысты қажет етті? Яғни бұл бізде енді қазір Алматы қаласында фотограф деген өте көп. Енді бәсекелестік жоғары ғой. Ал сізді дәл осы Ақтөбе өңірінен шақыртудағы ерекшелік, артықшылық неде деп ойлайсыз? Мүмкін негізі бірінші сұрағыңызға жауап берейін. Адамды түсірген кезде ешқашан ол жұлдыз немесе жұлдыз емес деп бөлінбейді ғой. Барлығы біз сияқты қарапайым ит пен сүйектен жаралған кісілер. Алланың берген абыройымен тек осындай кішкене абыройлары бар. Олар түсіре береміз әлі де. Бірақ оларды қазір қалай сізді шақырып жатыр деп тұрсыз сұрағыңыз. Мүмкін оларда өзінде бір орта бар шығар. Мысалы бір атақты адам түсірсеңіз, ол адамның тойына келетін адам да сол атақты адамдар ғой. Сол жерде уже сізді көре бастайды, сіздің жүріс тұрысыңыз, өзіңіз ұстауыңыз, жұмысыңыз одан кейінгі берілетін. Сол жерде танысамыз, көрсеміз, енді арнайылап түсірген жұлдыздар аз болған менде, барлық жұлдыздар сол жұлдыздардың тойында болған. Солай біріне-біріне қазақта айтады ғой, бізде таралған сарафанка дейді. Ол тек қарапайым халықтың арасында емес, жұлдыздардың арасында да сондай. Бір адамға ұнасаңыз, міндетті түрде ол инстаграмнан көреді, историясынан көреді. Ақырын сізді бақылай бастайды, сосын өзінің бір мероприятиесі болатын кезде ақырындап жазып, бұрын қойып сізді шақырады. Бірақ та енді қазіргі уақытта тіпті Алматы емес, шет мемлекеттерге де барып үлгердіңіз, соның ішінде Әзербайжан мемлекетіне. Енді бұл қаншалықты, енді Әзербайжан мемлекетіне бару, бұл мүмкіндік, бұл ұсыныс қалай туды? Бұл негізінде... Бұл тойдан деп ойламайым. Жоқ, ол жерде біздің кәсіби фотографтар бар, Қазақстанда Аллаға шүкір өте жақсы дамып келе жатыр осы сала. Ақтөбеде сол қатарға қосқымыз келеді. Батыс Қазақстан өңірі дейтін қазір Алматыда мықты атаққа ие, негізі Оралдың жігіттері бар, Ақтаудың жігіттері. Фото саласы өз, енді сіздер шақырар кезде мен біраз қарағаным, негізінде өзіме де қызық болды. Негізінде Батыс Қазақстаннан Шангерей Бөкеев дейтін Жәңгір ханның тікелей ұрпағы болған, сол кісіден бастау алған кейін негізі 1800 жылдан бастап. Қазірде Батыс Қазақстан көшбасында негізі. Сол Батыс Қазақстан жігіттері болып, тек қана Қазақстанды түсіре бермей, біз қолымыздан келеді, шетелге барып та осылай түсірейік, сол жақтан заказдар алайық деп. Сол жаққа барып түсірдік, барлығы жақсы өтті, халықтың көңілінен шықты. Сол сапарымыздан келгеннен кейін көршілес мемлекеттерге заказдар түсе бастады. Өзбекстан, Қырғызстан деген сияқты мемлекеттерге жиі барып тұрамыз. Ол жақта да қазақ бауырларымыз бар. Сол енді алдағы мақсат тек осы СНГ мемлекеттері емес, Европаға шығу. Бұйырса жазғы айларға Дубайға заказдар алдық уже. Сондай мақсаттарымыз бар, шүкір. Не нәрсені жасайсыз клиентке? Сол нәрсенің сұраныс болады ғой. Біз шетелге бір рет шықтық, қазір енді жайлап сұраныс түсіп жатыр шетелден.
Қазір енді қандай да бір істі дамыту үшін, қазір өзіңіз айтып жатырсыз ғой, бір-біріне енді кеңес ретінде айтып жатады. Одан кейін әлеуметтік желінің рөлі қазір жоғары. Өте жоғары. Сіздің дәл осы шығармашылығыңызды дамытуда әлеуметтік желі қаншалықты үлкен пайдасын тигізді? 100% деп айтамын. Енді ол менің өзімде дамуым бөлек, ол әлеуметтік желіге қатысы жоқ. Жалпы жақсы фотограф болу үшін ол жақсы адам бола білу керек. Жалпы өмірде жақсы маман болу үшін қағидат сондай, менде жақсы адам бола білу керек. Ал әлеуметтік желіде соны дұрыс жариялай білу керек. Дұрыс сапалы жұмыстар сала білу керек. Бірақ ешқандай жұмысым мен өзіме ұнамаса, тек қана әлеуметтік желі емес, даже мен өз клиенттеріме де жібермеймін. Айтам, жұмыс ұнап тұрған жоқ маған, тағы да түсірейік. Бірақ енді өте аз болады ондай жағдай. Менің жұмыстарым барлығы 1000 сурет берілсе, 1000-ның 1000-ы да маған өзіме ұнайды. Бір жарым жылда осындай жетістікке жетудің негізгі сыры осы да. Аса бір жауапкершілікпен, тиянақтылықпен қараймын. Каждый суретті бағалаймын, каждый көріністі. Сол моментінде ұстауға тырысамыз. Негізі иә, инстаграм желіңізден байқасам, парақшаңызды қарап отырып, сапаға жұмыс жасайтыныңыз көрініп тұр. Яғни бұл кәсібилік деген сөз ғой. Бірақ қазіргі уақытта әуесқой деген жандар көп. Қандай да бір салаға, мысалы, тек қана табыс көзі ретінде, немесе бос уақытта айналысатын деген сынды. Сіз үшін осы бір әуесқойлық пен кәсіпқойлықтың арасында қаншалықты айырмашылық жоғары деп ойлайсыз? Аса бір айырмашылық жоқ. Оны осы сөйлемнің басында айтқандай, әуесқойлық ол бәрінде болады міндетті түрде. Мен деген мықты жаңа американың фотографтарының барлығы олар профессионал болмаған. Бәрі де әуесқой болған. Әуесқой болып жүрген әрбір фотограф сол әлемге әйгілі фотограф болуы әбден мүмкін. Сол арақашықтығы жоқ. Сіз өзіңіздің жұмысыңызды жақсы көресіз, бастайсыз. Сосын уже аппаратыңызды аласыз, білім аласыз, үйренесіз, шетелге шығасыз. Сол кезде өзі кәсіби екеніңізді түсіне бастайсыз. Бағдарлама басынан айтып жатырмыз, ең алғашқы клиент деген секілді. Қазіргі уақытта енді тапсырыс берушілер, сізбен жұмыс жасайтындар көп қой. Дегенмен, біздің енді қазақылықтың ішінде бар, кейде қызметтің бағасын түсіруге ұмтылып тұрамыз. Таныс бар жерде енді айтамыз ғой, сізге жиі ұсыныс жасайтындар бола ма? Кішкене бағасын түсір деген секілді. Бағасына келген кезде. Иә, болады негізінде. Бірақ жеңілдікті жаным сүймейді. Менің қойған бағам ол жақсы баға ғой. Мен әр адам баға қоймас бұрын өзінің бағасын білу керек. Мен өзімнің құнымды жақсы білетін адаммын. Әрбір техника алған кезде, жаңағы айтқандай, білім алған кезде міндетті түрде мендегі прайс 15-20%-ға көтеріліп отырады. Оны мен инстаграмдағы оқырмандарым жақсы біледі. Ешқашан жеңілдік жасамаймын. Енді бастап келе жатқан кезде жасаған кездерім болды. Орташа есеппен 300 мың деп алатын болсақ, сол бағаны ұстап тұруға тырысамыз. Бірақ бола ма көңіл қалу деген сынды? Енді бізде түрлі реакция танытып жатамыз ғой. Көңіл қала қоймас, неге десеңіз, өзіңіз айтқандай әуесқойлар көп қой бізде. Если арзан қалап тұрса клиент, біз айтамыз, бізден де арзандары бар, Аллаға шүкір, фотографтар жетеді, қараңыз. Бірақ сіз бізді жалдау арқылы, былайша айтқанда, бір уайымыңызды шегересіз ғой. Той күні, мысалға, мен өзім свадебный фотографпын, той саласында көп жүрем. Той кезінде енді қазақ тойға шашылатын халық қой, бізден де басқа шығындар өте көп болады. Сондықтан біз айтамыз, мықты профессионалға тапсырыңыз кәсібиге. Біз туралы мүлдем ойламаңыз, уайымдамаңыз. Біз барлығын алып шығамыз, тек қана фотограф емес. Кішігірім енді профессионал болмасақ та психолог болып қойған жайымыз бар қазір. Қай адамға қалай сөйлеу керек деген сияқты. Солардың барлық білімдердің құндылығын қосқан кездегі шығатын бағаны қоямыз, бірақ одан жеңілдік жасауға тырыспаймыз. Арнайы инстаграмда ойындар жасап тұрамыз, жаңағыдай осындай адамдарға тегін фотосессия болады, жеңілдіктер, иногда осы сезон емес кездер болады деген сияқты. Сол кездерде жасап тұрамыз, бірақ аса қатты өзіміз жасауға тырыспаймыз. Бірақ та енді күнделікті өмірде жиі кездестіреміз ғой. Арзан баға, бірақ жоғарғы сапаны күтетіндер көп. Көп. Дегенмен де осы бір фотограф деген түсінікті қазіргі уақытта біз қарапайым адамдар деп айтайықшы. Бір түсірді, болды, бітті деген шаруамен
тындыра салат, иә, бірақ та оның әрі қарай өңделуі бар, әрі қарай процесі одан да күрделілік. Меніңше, иә, сол процеспен бөлісіңіз, жалпы түсіргеннен кейін, фотосессия біткеннен кейінгі әрі қарай фотографтың жұмысы қалай жүргізіледі? Өте жақсы сұрақ. Мысалға менде қалай болады, да? Басқа фотографтарды енді. Сіздің тәжірибеңізде. Мен тәжірибемде қалай өтеді? Фотосъемка бітеді, үйге келеміз, асықпаймыз, демалып аламыз міндетті түрде. Жақсы фотоның шығуы жақсы көңілге талап етеді. Міндетті түрде өзіңе қажетті заттарды, өзіңе қажетті тамақтарды алдымызға қойып аламыз, ыңғайланып. Бірінші очередте фотоны отбор жасаймыз, сапалы суреттерді таңдап аламыз ішінен, тек қана көзі жұмылып қалмаған, камераға тіке қарап қалған деген сияқты дұрыс суреттер. Одан кейін міндетті түрде өңдеу жүреді, цветокоррекция деп айтады біздің тілде. Соны жасаймыз, ол екінші этап. Үшінші этап уже бет текстеу жүргізіледі, ретуш деп айтамыз, халыққа түсінікті болу үшін. Ретуштың менде 6 құрылымы бар, осы жерде менде үлкен жұмыс болады негізінде. Тек қана бір бөлім, оның ішінде 6 этаптан өтеді сурет. Фотографтың негізгі қазіргі сұраныстағы қойылатын талап, байқасаңыз, қазір видение деген нәрсе қатты болып жатқан жоқ, цветокоррекция деген нәрсеге қатты көңіл бөлініп кетті. Ол да маңызды негізінде. Мен өзімнің сол қалыптастырған цветтің бояуым бар. Сол бояуды салам, сразу суретім өзіме ұнайды, ол клиенттеріме ұнайды. Содан кейін бетін текстеп, арнайы өзімнің платформам бар, сайт. Соған салып, арнайылап, әдемілеп клиентке жібереміз. Бұл қанша уақыт алады? Сьемканың ұзақтығына байланысты. Мысалға, полный день сьемкалар болады бізде, күн таңертеңнен кешке дейін. Сондай сьемка, сондай уақыт талап етеді. Ары қарай өңдеуі де сол уақытта талап етеді. 5-6 сағат уақыт кетеді. Ал 1 сағаттық индивидуальный сьемка, отбасылық сьемкалар болады ғой. Олар 1-2 сағат талап етеді. Ол тек қана барлығында жұмыс жасап отпаймыз. Загрузка деген нәрсе бар, экспорт импорт деп айтамыз. Оны сақтаймыз, қайттан жүктейміз, сақтаймыз, олардың барлығы техника болғаннан кейін. Бірақ қазіргі уақытта енді бұл саланы командалық түрде жүргізетіндер бар. Мәселен, фотограф барлық суреттерді түсіріп алып келсе, өңдейтін адам басқа деген секілді. Алдағы уақытта дәл осылай жұмыс жасау ойда жоқ па? Әлде бұл сізге кедергі келтіре ме? Мысалы, сіз көрген әдемілікті түсінбей қабылдай алмай қалуы мүмкін деп. Солай мүмкін. Кедергі кім не істесе, соны өзі дәкенсі соңына дейін жеткізу керек қой менің түсінігімде. Ол уже ондайлар бар, оны көзіммен көріп жүрмін. Ол сіз айтқан жаңа кәсіпке жақын сияқты. Ақша үшін үлгерді. Тікелей кәсіпке бағытталған жұмыстар болса, заказды уақытында беру үшін адам физически барлығына үлгере бермейді ғой физикалық тұрғыдан. Сосын береді, бір күнде 4 сьемканы түсіріп келеді, 4 сьемканы. Бұл жерде уже сұрақ кішкене басқаша болу керек. Продакшндардың жұмысы ғой ол, үлкен компаниялардың. Ал мен кіммін десеңіз, мен өзіне жұмыс жасайтын фрилансер адаммын. Біз өзіміз түсіргенімізді өзіміз монтаждап аламыз. Бірақ біздің де қасымызда міндетті түрде видеографтарымыз бар. Ақтөбе қаласында өзіміздің жұмыс жасайтын орнымыз бар. Осы 6 айдан бері осылай жұмыстанып жатырмыз. Жалпы енді қазіргі уақытта дәл осы фотограф саласына келмес бұрын сіздің отбасыңызға кішігірім тоқталайықшы. Отбасыңыз дәл осы салада жұмыс жасауыңызды қалай қабылдады? Ол әрбір фотографтың басында болатын жағдай. Мысалға, мен өзім қаржы саласында жұмыс жасап жүрдім. Аса бір жаман болдым демеймін, ол жақта да 3-ші курсымнан бастап, 4-ші курсымда университеттің қолдауымен банк саласында бастап, кейін үлкен компанияларда бухгалтер болып жұмыс жасап, жақсы болды ол жақта да. Сөйтіп жұмыс жасап жүріп, мен фотоға түбегейлі көшем деген кезде үйімдегілер аса қатты қуана қойған жоқ. Үлкендер ақылын айтты, мүмкін сол жұмысыңды жасай бересің, қаржыгер бола бересің. Фотоға түсіру қашанғы болады, қалай болады, ол қанша табыса келеді. Үлкен бір, бізді айтамыз ғой, тұманына болды деп. Аллаға шүкір, менде өзімде мақсат болды. Алда бір жылым бар, мен өзімнің дегеніме жету керекпін. Үйдегілердің толыққанды көзін жеткізу керекпін. Бұл болашақтағы мен отбасымды асырай алатындай, не только тек өзімнің отбасымды, адамдарға көмек бере алатындай, толық әулетіме жететіндей байлыға келетін. Түсіндіре алдым деп ойлаймын қазір. Қазір қабылдады? Қазір қабылдады. Енді үйдегілерге жақсы жүруің мақсат қой, жақсы аман болуың маңызды. Одан кейін енді табыс көзіне келетін болсақ,
Ол жақта тек айлыққа жұмыс жасайсыз, а мында сол айлықты бір күнде алып кете бересіз сенкіден. Қазір енді тәуелсіз жұмыс жасағысы келетіндер көп. Қандайда бір режимге бағынбай, мысалы 8 сағаттық жұмыс режимі деп айтып жатамыз ғой. Бұндай ресми жұмыстарға бағынбай, керісінше өзінің уақытын өзі қойып, ешкімге бағынбай деген сынды. Сіздің енді бағытыңыз сол, иә? Бірақ бұл менің ойымша ол үшін кеткен жоқ мен негізі, тәуелсіз болу үшін. Просто маған шынымен деп те осы сала ұнады. Қазір шынымен деп те байқаймын, ол инфобизнес дамып тұр ғой, қазір медиа дамып отыр. Адамдардың барлығы сол өзіне жұмыс жасағысы келеді, бірақ маңызды бұл жерде мәселе бар. Олар немен айналысқысы келетін әлі де білмейді. Сондықтан ол өте қиын негізінде. Әуелі адам өзін немен айналысатынын түсіну керек. Содан кейін барып тәуелді, тәуелсіз деген сұрақ қоя білу керек қой. Өзіне ұнайтын іспен айналысу шартты түрде. Қазіргі уақытта тек қана бір саламен кәсіби түрде айналысып қана қоймай, шәкірт тәрбиелеу сынды бағыттармен енді қосымша айналысатындар өте көп. Сізде мысалы маған дәл осы саланы үйретші деп айтатын жандар көп пе? Өте көп. Қаншалықты клиент көп болса, соншалықты сұраныс оқушылардың өте көп. Қазіргі таңда толық айта аламын, өзімнің 17 шәкіртім бар. Алматы қаласында, Ақтөбе қаласында. Аллаға шүкір, олар да жақсы. Жұмыстарын жасап отыр. Қуантады, көз қуантады. Басқа фотографтарға қарағанда өзіме ыстық болып тұрады. Тіпті бауырым болып кеткен балалар бар. Алматыға барған кезде кәдімгі күтіп алып жүретін. Олар қазір кәсіби түрде айналысып жүр, иә, бұл саламен. Менен өткеннен кейін кәсіби қылып шығарамыз ғой. Потому что осы уақытқа дейін алған білімдердің барлығын 2 күндік білім бар. Соны береміз, көрсетеміз барлығын. Міндетті түрде сразу енді. Арман қарай өз қолында ғой. Сіз басында айттыңыз ғой, алғашқы техникамды бөліп төлеу арқылы алдым деп. Қазір енді курс бағасы да жоғары болады, бәрі бірде. Дегенмен де дәл осы курсты оқығаннан кейін қандай да бір техниканы сатып алуды қымбат көретін жандар бар. Содан кейде бір өзі алдарына блок қойып, мен айналыспаймын деп, кейде жарты жолдан тастап кетеді. Дегенмен де осы тұста сіздер қаншалықты моралды тұрғыдан көмек бересіздер? Бір сынып қалмас үшін. Иә, дұрыс айтасыз негізі. Өте орынды сұрақ. Бір шәкіртім мені не үшін оқып жатсыз деген кезде айтқан жауабы маған үлкен ой тастаған. Екеуміз Инстаграмда сөйлескенбіз ғой, сол кезде айтады. Сіз осы сабақтар біткеннен кейін де мен хабарласып тұрамын деп айттыңыз. Өзіңіздің қасыңызға алып жүремін деп айттыңыз ғой дейді. Мен сол сөзден кейін түсіндім, менің оларға беретін көмегім үлкен екенін. Тек қана жаңағы заказ тауып беру ондай емес, менің беретін қолдауым оларға аса қатты маңызды екен. Сондықтан мен мықты қолдау беремін. Бірінші, фото өнерін бастамай тұрып, мен оларға кішкене өзімнің басымнан өткен нәрселерді айтып, қиындыққа қарсы тұру, қалай механизмдерін білу, қалай айналып өту, қалай тез жету деген сияқты бір стратегиямыз бар, құрастырып қойған. Соны көрсетем, одан кейін олар аса бір мәселелерді мойындай қоймайды ғой. Бірден қарсы тұратын иммунитетпен қалыптастырып шығарамыз. Уже дайындаймыз, біз оларға тек күшті ақпаратты беріп, ой, сіз күшті болып кетесіз деп айтпаймыз. Міндетті түрде сіз осы этаптан өтесіз, и қиналасыз, шыдайсыз. Если шыдайым десеңіз, айналсам десеңіз, біз дальше барамыз, болмаса осы жерден сабақ тоқтатайық деп. Бірақ та қараңызшы, қазіргі кезде өзіңіздің жұмысыңызды жасап жүріп, қасыңыздағы тағы да бір адам алып, оған бірге үйрету кейде кейбір адамдардың үлкен бір энергиясын қажет етеді. Сол үшін де маған артық энергиямды құртқым келмейді деп бұл саладан, бұл жұмыстан бас тартатындар да бар. Мен одан да тек қана клиенттерімді қабылдап жүре берейін деген сынды. Сізде ондай ой болмады ма? Мен артық адамды ерткім келмейді деп. Жоқ, маған біз жас болғаннан кейін бе энергиямен әзір мәселе болып жатқан жоқ, ешқандай жетеді энергиямыз. Ондай қиындықтар жоқ? Жоқ. Ешқандай қиындық жоқ, алып шығамын, үйретемін, көрсетемін. Ол адамның көмегі тимесе маған ешқандай зиян тимейді. Энергия жетеді әзірге, шүкір. Қазіргі енді уақытта Ақтөбе қаласында енді бұл салаға деген бәсекелестік артып келе жатыр. Бірақ
алдағы уақытта басқа өңірге барып, сол өңірдегі, мысалы, фотограф саласын дамыту ойда болмады ма? Алматы өңірінде, Астана өңірінде, біздің енді белді-белді қалаларда. Болашақ енді Аллаға ғана аян ғой, бірақ аса бір ондай жоспар жоқ негізінде. Осы Ақтөбенің балаларына өзім көмектестім келеді. Мен үйренген кезде, шын айтайын, вообще фотограф десе, бізге орыс ағалар ғана елестейді ғой. Үлкен қазақ тілді фото саласын дамытып жатқан осыдан 3 жыл бұрын адамдар аз болды өте. Аллаға шүкір, енді біз барлығын жеткіліктерде үйрендік, және сондай орта құра білдік Қазақстанда. Әр өңірде достарымыз бар, қазақ тілді білім беріп жүрген. И мен де осы нәрсені әрмен қарай көтергім келеді. Сұраныс болып тұр, неге оны ұсыныспен қуантпаса. Сол осы Ақтөбе өңірін дамытқым келеді, өзіме Ақтөбе өте қатты ұнайды. Осы жерде оқыдым, сондықтан ыстық қала мен үшін. Бұл енді қуантады біздің Ақтөбе өңірлерінің тұрғындары үшін дейін. Жалпы техника деп айтып жатырмыз, әдемілікті көре білу дейміз. Жалпы дәл осы саланы қорытындылаған кезде фотограф боламын дейтін жасқа сіз қандай үш кеңес айтар едіңіз? Бірінші үш кеңес айтпас бұрын бір тапсырма бере аламын. Қандай тапсырма? Техникамен емес, қолындағы телефонымен суретке түсіріп көрсін. Өзін сынап көрсін. Ол оның жұмысы ма, жұмыс емес пе? Ол шынымен деп те ұнай бастаса, ең алғашқы мен айтатын кеңесім міндетті түрде қатты желанияның болуы. Не деп айтады қазақша? Қызығушылық. Қызығушылықтың болуы. Өте қатты болу керек. Өте қатты қызығушылық болса, тез рост болады. Аса қатты қызығушылық болмаса, оны параллельне просто өзінің хобби ретінде алып жүре берсін. Ол бірінші айтылатын кеңес. Екінші, мықты маманнан сабақ алу. Өз бетімен даму ол ұзағырақ процеске әкеліп соқтыруы мүмкін. Мықты маманнан сабақ алу оны тез жетелейді. Үшінші маңызды қағида өзін жақсы ұстай білу. Өзіндік стилді қалыптастыру. Тек қана оның аппаратының әдемілігі емес, өзінің де жалпы бейнесі дұрыс болу керек. Оның киген киімдері өзіне қарай білу керек қой, өзін бағалай білу керек, өзін құнын білу керек. Осы үш қасиетті бойына жинаса, одан жақсы фотограф шығады деп ойлаймын. Енді бұл қазіргі уақытта фотографтен бөлек бағдарлама басында айтып жатырмыз. Моделография саласы, жалпы инфобизнес өте бір шарықтап тұрған кезең бойы қазір. Дегенмен қазір барлығын бір арнада ұстап тұрғысы келетіндер көп. Фотограф болғысы келетіндер де, видео түсіргісі келетіндер де. Жалпы осының барлығын бірге ұстап жүру мүмкін бе сіздің ойыңызша? Екімен басын ұстаған суға кетеді дейме қазақта. Бірақ екеуі енді бір-біріне ұқсас болғаннан кейін кейбіреулер осыны дұрыс көреді. Иә. Сіз қалай ойлайсыз? Жеке пікірім, Азамат. Өзім ойлаймын, бір саланың мықты маманы болу үшін сол саланы таңдау керек қой түбегейлі. Бір күні видео түсіріп, бір күні фото түсіру маған тән емес. Видеографтың қасиеттері басқаша. Екеуінде де ортақ дүние бар, ол көзқарас, видениенің болуы. Бірақ екеуі мүлдем екі бөлек нәрсе. Оның монтажы басқа уақыт алады, фотоның монтажы басқа программалармен жасалынады. Ол уже адамды тұрақсыздыққа соңында алып келуі мүмкін. Тұрақты түрде үлкен жеңісті қаласаңыз, тұрақты кәсіп таңдап, сонымен айналысқан дұрыс. Ал қазіргі жасап жатқан жастарға ешқандай жамандық айтпаймын. Қуанамын ондай сұраныстың болып жатқанына. Мүмкін емес нәрсе жоқ. Айға шыққан адамдар да бар ғой, сол сияқты. Істейім десе, адам жаңағы айтқандай қызығушылығы қалауы қатты болса, түбінде істейді ғой. Сондықтан әркім өзінің пікірі, менің жеке пікірім, бір саланы таңдағаннан кейін соны түбегейлі өзім қанағаттанғанша деңгейге жеткізу, сосын барып арман қарай ойлана жатамыз. Жалпы осы салаға келген кезде ең бірінші клиент деп айтып жатырмыз ғой, дегенмен ең бірінші қолдау деген бар. Сізге осы саламен айналыс, әрі қарай дамы, көре бер деп алғаш қолдау білдірген кім болды? Кім болды дегенде, кімдер деген дұрыс сияқты. Бірінші бауырларым ғой, өзім достарым, Аллаға шүкір. Өзім досқа бай адаммын қасымда.
Шын жанашыйтын достарым көп. Солардын колдоо, онча эмес сүрөттериме де күчтү деп. Солардан колдоо алдым, түшүрүп жүрдүм. Акешишемдин колдоо, если акешишемиз колдоо билдирмесе, биз осылай болмас деп кеттик. Өзүмдүн бауырларым сол үйдөгү апкелеринин, сестраларынын колдоо. Энди айта берсек көп, Аллага шүгүр, колдоо жагынан эч кандай кемчилиги жок. Одан бөтөн азыр Инстаграмда колдоонун катты сезебиз. Күннен күнгө окурмандардын саны шынымен деп көбөйүүдө. Кээде колдоого муктаж болуп сурайбыз, колдоо жибериңиздер деп. Сол кезде шынымен деп те үлкен мен таанымайтын үлкен кәсипте жүргөн агаларыбыз, апайларыбыз жазып жатат, осылай осылай. Шынымен деп те куантат. Колдоо бар. Аллага шүгүр. Енді әлеуметтік желі деп айтып жатырсыз ғой. Қазіргі уақытта тек қана әлеуметтік желіде өзіңіздің жұмыстарыңызды бөлісіп қана қоймай, белсенді болу да маңызды. Сіз қаншалықты белсендісіз? Оқырмандармен қаншалықты жиі байланыстасыз? Өте жақсы сұрақ. Мен осы туралы өзім де ойланып жүргем. Қазіргі жаңа айтқандай личный бренд дейді ғой. Жеке даму. Соның дамып тұрған кезеңі ғой. Осы нәрсені дамытқым келеді, қолға алғым келеді толық. Тұрақты түрде Инстаграмда блог жүргізем деп айта алмаймын. Жүргізсем сапалы жүргізуге тырысам. Перфекционист деймін, сондай қасиетім кішігірім басымда, ұнамаса салмай қоямын, бірақ оның маңыздылығы зор, шара болуы мүмкін. Одан бөтен бізде мынандай қызықтар болады. Заказ алған кезде күшті болады, барлығы күшті, түсіргің келеді, салғың келеді, бірақ сала алмайсың. Арнайы контрактілер болады, договорлар болады, салмауға тиісті. Адамдардың да тойын түсіріп жатамыз. Ондай адамдардың тойы әрқашан қызық болады негізінде. Бірақ алдағы уақытта осы Инстаграмды қолға алып, өзімнің көмекшілерімді алып, мен съемкада жүремін таңертеңнен кешке дейін. Клиенттер сол жұмыс уақытында жазады ғой енді олар. Мен съемкадан келген кезде олар уже кеш болып кетеді, жазуға ыңғайсыз болып кетеді. Кейбір клиенттерімнің сұрағы жауапсыз қалып жатыр ма деп те ойлаймын қазір. Сондықтан бір қасыма осындай адам іздеймін, көмектесіп, тек қана ол тек осы съемка барысында емес. Әртүрлі сапарлар болады деген сияқты. Қасыңызда бірге? Қасыңызда бір адамның болғаны жақсы ғой негізі. Сол ойда бар. Тағы да бір қызық дүние. Қазіргі уақытта енді тапсырыстар кейде көп, күні бойы жүріп қалам деп айтып жатырсыз ғой. Бір апта, иә, бір апта деп айтайықшы, бір аптаның қанша күнінде сіз мүлде бос болмайсыз? Тіпті бір апта бойы бос болмаған сәттер де болды ма? Иә, болды ондай кездер. Осының алдыңғы жылы тамыз айында өте қатты жұмысқа кірісіп, көп заказдар алып қойғанбыз. Сізге өтірік маған үшін 30 күннің 29 күнінде заказда болған. Енді ол күн сайын. Күнде. Алматы қаласында. Еще ол 2 сағат, 3 сағаттық емес, 12 сағаттық сөмкелер. Алматыда Көлсай, Шарын деген сөмкелер бар ғой, жерлер бар ғой. Соған күнде бара бергенбіз. Содан кейін шүкір, аса бір қиындық жоқ, үйренісіп қалдық. Қазір енді бір аптаның 5 күнінде жұмыстамын, 2 күні өзіме. Қай кезде азайтасыз десеңіз, бағаны көтереміз сәл-сәл. Сол кезде аптасына 2 күн, 3 күн жұмыс жасап, қалған негізгі мақсат сол. Өзіме көп уақыт бөлу, отбасыма көп уақыт бөлу. Алдағы уақыт қазір жас кезде осы жұмысты жасап, личный брендті дамытып, бір заказға шығып келіп, қалған уақытты өз жақындарыма арнайын ба деген өзімнің ойым бар. Енді бұл тікелей адамның көңіл күйіне, шабытына байланысты жұмыс қой. Кейде бола ма, түсірілім жасап келгеннен кейін ол суреттерді өңдеудің өзі бір 2-3 күнді алып кететін, сіздің көңіл күйіңізге қарай? Иә, болады. Сіз біраз зерттегенсіз ба? Маған жақын сұрақтарды қойып отырсыз. Болады. Творческий съемкалар жасаймыз, творчестволық. Ұнамай қалады өзің. Что-то не то болып тұрады. Сол кезде қолыңыз жүрмейді ғой былайша айтқанда. Жасап бітіруге міндетсіз, уәде бердіңіз, жіберу керексіз, бірақ ана жұмысқа қол жүрмейді. Либо клиенттер көңілге тиіп қоюы мүмкін, артық кетуі мүмкін. Сондай моменттерде де қиын сәттер болған негізі. Енді көп емес. Адам болғаннан кейін, өмір болғаннан кейін әртүрлі жағдайлар болады. Бірақ өңдеген кезде қиындық туғызатын кездер болады. Көңіл күйге қатты байланысты. Отырған жеріңе, жұмыс жасау орныңа комфорт деп айтамыз ғой. Әрине. Үнемі сондай жерде жасауға тырысам. Көбінесе түнгі жағдайда, жақындарым біледі, жасаймын жұмыстың барлығын. Түнгі сағат 1-2, ол енді денсаулыққа аса бір зиян екенін білемін. Бірақ сол әдемілік үшін, клиенттің разылығы үшін жұмыс жасаймыз солай.
кейде болмай ма, адам болғаннан кейін клиенттің енді көңілінен шығу керек болады, сіздің де көңіліңізден шығу керек болады. Бұл саланы енді түбегейлі емес, бірақ та бұл саламен айналыспаймын дейтін. Шешімдерге дейін апарған сәттер болған жоқ па? Жоқ, ондай болмапты. Аллаға шүкір, ол болмасын негізі. Болса ол нәрсе түбіне жетпей қоймайды, бір нәрсе басталса менде. Қызығушылық әлі де бар. Неге десеңіз, біздің алдымызда дара жолын салып берген ағаларымыз бар. Аллаға шүкір, Алматы қаласында, батыс Қазақстанда. Солардың ізімен өсіп келе жатырмыз. Олардың өмірі өзіме де қызық. Қызық. Мақсат қоя білсе, таусылмайды ғой негізі. Шүкір, ондай жоқ. Может, менің қызығушылығым басқаша кәсіп бойынша ашылуы мүмкін, бірақ ол әзірше алдағы 5 жыл мен өзіме уәде берген осы саламен міндетті бірінші сала ретінде айналысатыныма. Екінші деңгейдегі кәсіптер болып қалар деймін мүмкін. Айсұлтан Мырза, мені барынша дәл осы салаға қатысты көптеген фотографтер айта бермейтін дүниелерді көрерменге кеңес ретінде жеткізу үшін сізден сұрадым. Жауабыңызға, сұхбатыңызға көп-көп рахмет. Бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне де жетіп қалды. Алдағы уақытта тек қана сізге шығармашылық табыстар тілеймін. Сіздің көңілден шыққан, сіздің де өзгенің де көңілінен шыққан туындыларыңыз көп болсын дегіміз келеді. Рахмет. Рахмет. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Өздеріңізбен бірге болған Гүлмереке Аймұхан және шығармашылық техникалық топ мүшелері әр шаңырақта Ақтөбе телеарнасы қосулы болсын. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.